көгілдір отын тартудан туындаған көп келеңсіздік Тоске көшесінің тұрғыны көктемнен бері сол басталған газдандыру жұмысынан болған қолайсыздықты айтып шағымданды жақында жұмыс жоспары өзгерген мердігерлер маңайды қазған аздай енді тротуарды қопарған мәселенің мән алдақ алдағы сөжетте доскей көшесінің тұрғыны марат бекенов өткен аптада түскі уақытта үй маңындағы тротуарда миға қонымсыз көріністі аңғарған мердігер ұйым онда шұңқыр қазып бағананы орнатып қойған марат жұмыс талған шақта үйімде болсам тротуарда жүргізілген түсініксіз жұмыстарға ешбір жағдайда жол бермес едім дейді енді сол қопарылған жол бойымен жұрт жүруге мәжбүр мамыр айында олардың көшелерінде траншея қазған адамдар барлығына түсіністікпен қарап аяқсыз қалған жұмыстың жалғасуын шыдамдылықпен күтті нәтижесінде көліктер аялдар жол бөлігі шеттеліп қалған бір жыл бұрын орташа жөндеу кезінде жоспырға енбей қалғандықтан тұрғын ол жұмысты да өз қалтасынан жасатуға тура келген лето было қазылған шұңқырда ала жаз бойы жұмыстар жасалмады бұл көшеде өте қауіпті болғандықтан балалардың ойнауына жол бермедік адамдардың көпшілігі газ қобырын әуе арқылы орнатуды құптайды ал бұл дұрыс емес марат газ құбырын жер асты арқылы орнатуды қолдайтындардың бірі және әзірге бұл жұмыстарға келіскен аталған көшедегі жалғыз адам оның айтуынша мердігерлердің кенеттен жұмыс жоспарын өзгертуге шешім қабылдауы көпшілік үшін мүлдем түсініксіз болып отыр бұл жұмыстар сондай қатар орналасқан сәрсеков көшесінде де жүргізілген бірақ мұнда адамдардың наразылық білдіруінен мердігер газ құбырын әуе арқылы орнатуға шешім қабылдағаны белгілі болды тұрғындар бұл туралы жұмыстың басында олар жерді қазып кабель желілерін сақындаған кезде айтқан болатын и порвали два кабеля мердігерлер екі кабель желісіне зақым келтірді жерді қазды да барлығын лақтырып кетті адамдармен ақылдаса келе газдандыруды әуе арқылы жасаймыз деп шештік алдыңғы қазылған орын сол күйі үшін алмастан жатыр құрылыс бөлімі барлық бұзылған учаскелерді қалпына келтіру ауыртпалығы мердігерге жүктелетінін түсіндірді они по проекту изначально олар жоба бойынша бастапқыда құрылыс монтаж жұмыстарын жүргізді бірақ есепке алынбаған желілер барысында олар авторлық қадағалаудың келісімі бойынша жұмыстар жүргізуге шешім қабылдады қалада көптеген есепке алынбаған кабель желілері бар сондықтан жұмыс басталған кезде олар басқа кабельдер және құбырлармен соқтығысады сол себепті жобаларды өзгерту қажеттілігі туындайды бірақ бұл жағдайда маманның түсініктемесі айқын болмады сонымен қатар көптеген сұрақтар да туғызды белгілі болғандай бұл екі жылға жоспарланған жоба алдағы уақытта авторлық қадағалаумен келісу арқылы шешіліп келесі жылы аяқталмақ әзірше жер асты және жер үсті құбырлық жолдар үшін бүлінген аймақ қайта оңалтылатын болады тек содан кейін ғана олар газды қалай қайта тарту керектігін шеше бастайды арман қазыбекұлы шалқар алтынбеков оксана метюхина наталья заяц бесінші арна